Бүгін Еуропалық одақтың Ресей мұнайын жеткізуге эмбаргосы күшіне енді. Саяси блок теңіз арқылы жеткізетін энергия ресурстарын импорттауды ресми түрде тоқтатты. Сонымен қатар Еуропалық одақтың баррелін 60 доллардан жоғары бағамен Ресей мұнайын тасымалдауға және сақтандыруға тыйым салу туралы шешімі де күшіне енді. Дегенмен эмбарго кейбір елдерге жүрмейді. Мәселен, Болгария Ресейде мұнай мен мұнай өнімдерін 2024 жылға дейін, ал Хорватия 2023 жылдың соңына дейін сатып алады. Сонымен қатар Еуропаның бірінші елдері ресейлік құбыр майын импорттауды жалғастырады. Шешім осы энергия ресурстарына баламасы жоқ мемлекеттер үшін қабылданды.